Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы тұрақты электр тоғы. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ. Электр тоғының болу шарттары және оның жалпы сипаттамасы. Металдардың электр өткізгіштігінің классикалық электрондық теориясы. Екінші сұрақ. Ом және Джоул Ленц заңдарының дифференциалды түрі бөгде күштер. Үшінші сұрақ. Галваникалық элементі бар сбеттің бөлігі үшін жалпы ом саны. Төртінші сұрақ. Киркхоф ережелері газдағы және плазмадағы электр тоғы. Еркін зарядталған бөлшектердің реттелген немесе бағытталған қозғалысын электр тоғы деп атайды. Электр тоғының бағытына оң зарядтарға зарядталған бөлшектердің қозғалыс бағыты алынған. Электр өрісінің әсерінен өткізгіште пайда болатын электр тоғын өткізгіштік ток деп атайды. Ал зарядталған денені тұтастай көшіретін болсақ, онда бұл кезде пайда болатын токты конвекциялық ток деп атайды. Ортадан электр тоғы өткенде келесі құбылыстар байқалады. Электр тоғы өткенде орта қызады. Электр тоғының бұл жылулық әсері. Электр тоғы өткенде орта құрылымды бөліктерге бөлінеді. Электр тоғының химиялық әсері. Электр тоғы өзін қоршаған ортада магнит өрісін тудырады. Яғни бұл электр тоғының магниттік әсері. Енді осы электр тоғын сандық сипаттау үшін біз физикалық скаляр шама ток күшін енгіземіз. Ток күші дегеніміз өткізгіштің көлденең қимасынан бірлік уақытта өтетін зарядты айтады. Яғни I тең dQ под t. Өлшем бірлігі ампер. Бағыты мен шамасы өзгермейтін электр тоғын тұрақты электр тоғы деп атайды. Және бұл кезде I констант болады. Олай болса, оны Q-дың тыға қатынасы ретінде анықтаймыз. Бұл жердегі Q өткізгіштің көлденең қимасынан Т уақытта өтетін зарядтың мөлшері. Өткізгіштің қарастырылатын бетінің кез келген нүктесіндегі электр тоғының бағыты мен шамасын анықтау үшін физикалық векторлық шама электр тоғының тығыздығы енгізілген. Яғни G деп отырғанымыз D, E-дің DS-ке қатынасы. Өлшем бірлігі ампер бөлінген метр квадрат. Ток тығыздығының бағыты сол нүктедегі ток күшінің бағытымен сәйкес келеді және өткізгіштің көлденең қимасына перпендикуляр бағытталады. Кез келген токтар үшін I интеграл S бойынша G/S тең. Ал тұрақты электр тоғы үшін, яғни I константы, ток тығыздығы G I бөлінген S формуласымен анықталады. Ток күшін және ток тығыздығын өткізгіштердегі зарядтардың реттелген қозғалысының жылдамдығы мен концентрациясы арқылы өрнектеуге болады. Өткізгіштегі зарядтасушылар концентрациясын N, ондағы зарядтың шамасын Q0-ге тең десек, онда dt уақыт ішіндегі S ауданның өтетін зарядтардың шамасы dQ. N, Q0, S, V, dt-ға тең болады. Мұндағы V деп отырғанымыз өткізгіштегі еркін электрондардың реттелген қозғалысының орташа жылдамдығы. Ал ток күші I, dQ, Q, dt-ға тең, яғни осы жерде dQ-дың мәнін қоятын болса, онда бізде өрнекте dt-лар қысқарып кетеді, сонда N, Q0, S, V пайда болады. Олай болса, ток күші N 0 S V-ға тең болады. Немесе мектепте біз N V S деп айтып жүретін формула. Ал токтың тығыздығы бұл E-дің S-ке қатынасы. Орнына қоятын болсақ, S аудандар қысқарады, N 0 V қалады. Олай болса, токтың тығыздығы N 0 V-ға тең болады. Ортада электр тоғы болу үшін қажетті шарттар. Ортада еркін зарядталған бөлшектер болуы керек. Екіншіден, осы еркін зарядталған бөлшектерге сырттан күш әсер ету қажет, яғни ортада
электр өрісі болу керек. Металдарда электр тоғын тасымалдаушылар, олар электрондар. Ал электролитте оң және теріс иондар. Газдарда оң иондар мен электрондар. Және жартылай өткізгіштерде электрондар мен кемтіктер болып табылады. Тізбектің бөлік үшін ом заңын қарастыратын болсақ, 1826 жылы неміс ғалымы Георг Ом көптеген тәжірибенің нәтижесінде мынандай қорытынды жасады. Тұрақты температурада өткізгіштегі ток күші түсірілген кернеуге тура пропорционал және өткізгіштің кедергісіне кері пропорционал болады. Мұндағы R I U бөлінген R-ге тең R өткізгіштің кедергісі У кернеу ай ток күші екені белгілі. Яғни, айдың уға қатысты экранда суретте графигі бейнеленген, яғни түзеусізі бұл кедергінің тұрақты екендігін көрсетеді. Кедергі өткізгіштің негізгі электрлік сипаттамасы болып табылады. Өткізгіштің кедергісі оның пішініне, тегіне және температурасына тәуелді болады. Олай болса, өткізгіштің кедергісіне кері шама өткізгіштік деп аталады. Өткізгіш біртекті болса, кедергі келесі формуламен анықталады. Яғни, біз экранда суретте көрсетілгендей, көлденең қимасы S, ұзындығы L болатын цилиндр тәрізді өткізгішті алатын болсақ, оның кедергісі R, ро L бөлінген S-ке тең болады. Бұл жердегі ро деп отырғанымыз өткізгіштің меншікті кедергісі. Егер орта біртекті болмаса, онда кедергі келесі формуламен анықталады, яғни R тең ро DL бөлінген DS. Өткізгіштің кедергісінің келесі температураға тәуелділігі формуласымен танысайық, яғни R тең R0 1 плюс альфа Т-ға тең. Мұндағы альфа деп отырғанымыз кедергінің температуралық коэффициенті. R0 деп отырғанымыз 0 градус Цельсия температурадағы өткізгіштің кедергісі. Металдар үшін температура артқанда өткізгіштің кедергісі де артады, яғни альфа 0-ден артық болады. Ал электролиттер, газдар және жартылай өткізгіштер үшін температура артқанда өткізгіштің кедергісі керісінше кемейді, яғни альфа 0-ден кіші болады. Ал кез келген тізбекте электр тоғы жүруі үшін қажетті шарттар, ол тізбек тұйықталған болуы қажет, сонымен қатар электр тоғын тудыратын ток көзі болуы керек. Енді дифференциал түрдегі ом заңын қарастырайық. Тізбек бөлігі үшін ом заңын пайдаланатын болсақ, и бізде у бөлінген R-ге тең. Осы жерде R-дің орнына өткізгіштің кедергісінің өрнегін қоямыз, яғни R тең ро L бөлінген S. Олай болса, бізде I ток, I ток күші US бөлінген ро L деген болады. Енді осы жерден I-дің S-ке қатынасы бізге белгілі, токтың тығыздығын береді. Сонымен қатар U-дің D-ға қатынасы, өткен L-ге қатынасы өткен сабақтарда қарастырғандай, ол өткізгіштің кернеулігін береді. Олай болса, G-1 бөлінген ро E-ге тең болады. Енді осы жердегі бір бөлінген роны біз сигмаға тең деп аламыз, және оны өткізгіштің меншікті кедергісі деп атайды. Өлшем бірлігі Siemens бөлінген метрге тең. Осы өрнекте қоятын болсақ, G сигма көбейтілген E-ге тең болады. Бұл өрнек дифференциал түрдегі ом заңы деп аталады. Тізбектегі токтың тығыздығы сол тізбектегі электр өрісінің кернеулігіне тура пропорционал болады деп тұжырымдалады. Енді Джоу-Ленц заңына келетін болсақ, Джоу-Ленц заңы өткізгіштен электр тоғы өткен кездегі бөлініп шығатын жылу мөлшерін анықтайды. Өткізгіш қозғалмаған және онда химиялық түрленулер болмаған жағдайда токтың жұмысы өткізгіштің ішкі энергиясын арттыруға жұмсалады. Енді келесі электр тоғының жұмысы келесі өрнекпен анықталады, яғни А тең I, U көбейтілген дельта Т. Осы жердегі I-дің U бөлінген R, U-дың I көбейтілген R екенін ескеретін болсақ, онда А жұмыс I квадрат R дельта Т-ға тең болады.
Егер ток күші тұрақты болса, джоуль ансаңы келесі формуламен анықталады, яғни Q I квадрат R дельта Т. Ал кез келген тоқтар үшін Q интеграл Т бойынша I квадрат R дельта тең болады. Енді жылу мөлшерінің көлемдік тығыздығы, яғни Q-дың V-ға қатынасы деп, өткізгіштің бірлік көлемінен бірлік уақытта бөлініп шығатын жылу мөлшерін айтады. Яғни оны омега немесе W-дың кішкене әрпімен белгілейді. Q-дың V-ға қатынасы және ол IU бөлінген V ары қарай түрлендіретін болсақ, IU бөлінген көлемді S аудан мен L ұзындықтың көбейтіндісінде ретінде алуға болады. Сонымен қатар, U-дың L-ге қатынасы E өріс кернеулігі екенін, және E-дің S-ге қатынасы G тоқтың тығыздығы екенін ескеретін болса, осы өрнектегі омегамыз G көбейтілген E-ге тең болады. Ал мұндағы G деп отырғанымыз сигма E-ге тең. Олай болса, W сигма E квадратқа тең болады, және бұл өрнек дифференциал түрдегі Джоуль-Ленц заңы деп аталады. Жылу мөлшерінің көлемдік тығыздығы электр өрісінің кернеулігінің квадратына тура пропорционал екендігі осы өрнектен шығады. Енді ток көздеріне, өгде күштерге келетін болсақ, тізбектегі потенциалдар айырмасын ұстырап тұратын және электр тоғын демеп тұратын құрылғыны біз ток көздері немесе оны кейде кернеу көздері деп атайды. Энергияның кез келген түрін электр энергиясын айналдыратын қондырғыларды ток көздері деп атайды. Ток көздеріне гальвани элементтері, аккумуляторлар, күн батареялары, термобатареялар және тағы басқа құрылғылар жатады. Гальвани элементінде химиялық энергия электр энергиясына, күн батареясында сәулелік энергия электр энергиясына түрленеді. Экранда бізде тұйық тізбек көрсетілген. Яғни ішкі кедергісі кішкентай R, электр қозғауыш күші эпсилон болатын және сыртқы кедергісі үлкен R мен белгіленіп, токтың бағыты, ток күші E-ге тең болатын тізбек экранда суретте бейнеленген. Енді осы жерде E константы болғанда ток сыртқы тізбекте ток көзінің оң полюсінен теріс полюсіне қарай бағытталады. Яғни токтың бағытын осылайша анықтаймыз. Ал ток көзінің ішінде электр өрісіне қарсы зарядтарды қозғалысқа келтіретін, электр өрісінің күшіне қарсы бағытталған бөгде күштер жұмыс атқарады. Табиғата жағынан электрлік емес күштердің барлығын бөгде күштер деп атайды. Ал бізде бөгде күштер бірлік оң зарядты орын ауыстырғанда атқаратын жұмысын электр қозғаушы күш деп атаймыз. Өлшем бірлігі вольтпен өлшенеді. Яғни эпсилон электр қозғаушы күш бөгде күштердің жұмысы А-ның Q зарядқа қатынасына тең болады. Бөгде күштер әсер етпейтін тізбектің бөлігін біртекті, ал бөгде күштер әсер ететін тізбектің бөлігін біртексіз деп атайды. Ток көздерінің кедергілерін ішкі кедергі деп атайды. Толық тізбек үшін Ом заңын жазатын болсақ, тізбектегі бөгде күштердің жұмысы сыртқы және ішкі тізбектерде бөлініп шығатын жылу мөлшерлерінің қосындысына тең болады. Яғни экранда көрсетілгендей А, Q, ішкі және Q сыртқының қосындысына тең. Сонымен қатар бізде А деп отырғанымыз ол Q E эпсилонның көбейтіндісіне тең. Бұдан біз Q сыртқы I квадрат R T, яғни сыртқы кедерге байланысты бөлінетін жылу, ал Q ішкі деп отырғанымыз I квадрат R T, яғни ішкі кедергідегі бөлінетін жылуды береді. Осыны ескеретін болсақ, онда біз А бөгденің орнына QE, қалғандарының орнына мәндерін қоятын болсақ, бізде сонымен қатар Q деп отырғанымыз E-дің тыға көбейтіндісі екенін ескерсек, E квадрат тыны жақшаның сыртына шығар жіберсек, бізде өрнектің сонымен қатар екі жағындағы т уақытты қысқартып жіберетін болсақ, E тең эпсилон бөлінген R плюс кішкентай R формуласы шығады.
Мұндағы R сыртқы тізбектің кедергісі, ал кішкентай R тоқ көзінің ішкі кедергісі. Осы алынған өрнекті толық тізбек үшін Ом заңы деп атайды. Тізбектегі тоқ күші тоқ көзінің электр қозғауыш күшіне тура пропорционал, және тізбектің толық кедергісіне кері пропорционал болады. Тоқ көзінің қысқыштарындағы потенциалдар айырмасын анықтайтын болсақ, яғни манағы тізбекті қайтадан экранда көрініп тұр. Сыртқы тізбекке түсірілетін кернеуді біз U бірде 2 IR-ге тең, яғни үлкен R. Мұндағы тоқ күші толық тізбек үшін Ом заңымен өрнектейтін болсақ, яғни I тең эпсилон R плюс кішкентай R. Онда U бірде 2 тең, қорытатын болсақ, эпсилон минус I кішкентай R-ге тең болады. Сонымен тоқ көзінің қысқыштарындағы кернеу келесі формуламен анықталады. Яғни эпсилон минус I кішкентай R. Сыртқы тізбек тұйықталмаған жағдайда, яғни үлкен R шексіздікке ұмтылады, U бірде 2 эпсилонға тең болса, тоқ көзінің қысқыштарындағы кернеу тоқ көзінің электр қозғаушы күшіне тең болады. Электр тоқ қуатын және пайдаласер коэффициентіне тоқталамыз келесі. Қуат жұмыстың атқарылу шапшаңдығына тең шама. Яғни P деп отырғанымыз А-ның тығақ қатынасы, бұл бізге механика бөлімінен белгілі, және оның өлшем бірлігі ватт. Енді тізбектегі толық қуатты табатын болсақ, ол А бүгде күштердің жұмысының уақыттық қатынасына тең болады, ал бүгде күштердің жұмысы Q көбейтілген эпсилонға тең болатын ескерсек, біздің қуатымыз I көбейтілген эпсилонға тең болады. Осы формулаға толық тізбек үшін Ом заңындағы тоқ күшінің мәнін қоятын болса, яғни бізде эпсилон квадрат бөлінген R плюс кішкентай R. Сыртқы тізбектегі толық қуаттың бір бөлігі ғана бөлінеді. Сыртқы тізбекте бөлінетін қуат келесі өрнекпен анықталады. Яғни I UT бөлінген T немесе I көбейтілген U. Сыртқы тізбекте бөлінетін қуатты пайдалы қуат деп атайды. Сыртқы тізбекте бөлінетін қуаттың ең үлкен мәнін анықтайтын болсақ, жаңағы өрнектегі кернеудің мәнін және тізбек үшін Ом заңының теңдеуін орнына қоятын болсақ бізде, сонымен қатар кернеудің I көбейтілген үлкен R екенін ескеретін болсақ, бізде Q эпсилон квадрат R бөлінген R плюс кішкентай R-дің квадратына тең болады. Жоғары математика курсынан функцияның ең үлкен мәнін табу үшін, одан айнымалы шама бойынша дифференциал алып, оны 0-ге теңейтіні белгілі. Сондықтан біз қуаттың сыртқы кедергі бойынша дифференциалы 0-ге тең деп есептесек, онда R квадрат минус үлкен R квадрат 0-ге тең болады. Бұдан R максимум тең кішкентай R-ге. Яғни тізбектің сыртқы кедергісі ішкі кедерге тең болғанда, тізбекте бөлінетін қуат ең үлкен мәнге ие болады. Бұл, егер естеріңізде болатын болса, қысқа тұйықталуда ғана байқалады. Өйткені, қысқа тұйықталған кезде бізде өткізгіштің сыртқы кедергісі 0-ге тең болады. Тізбектің сыртқы кедергісі ішкі кедерге тең болғанда, сыртқы тізбекте бөлінетін қуаттың мәні ең үлкен болады. Жаңа айтып кеткенімізде, эпсилон квадрат R бөлінген 4R квадрат, немесе эпсилон квадрат бөлінген 4R-ге. Бірақ бұл құбылыс өте азғантай уақыт болады, өйткені бұдан кейін біздің өткізгішіміз қысып жанып кетеді. Ал енді пайдаласер коэффициентке келетін болсақ, пайдаласер коэффициенті дегеніміз пайдалық қуаттың толық қуатқа қатынасы, яғни біз жаңа айтып кеткендей сыртқы кедергіде бөлінетін қуат, ол бізде пайдалық қуат. Сонымен қатар ол I эпсилон минус I квадрат R бөлінген I эпсилонға тең болады. Егер әрі қарай түрлендіретін болсақ, 1 минус I кішкентай R бөлінген эпсилон. Немесе бізде жалпы қуат процент арқылы табатын болсақ, осы өрнекке 100% көбейтеміз.
Енді тармақталған тізбек үшін Киркоф ережелеріне келетін болсақ, тізбектер күрделеніп кететін болса, біз онда ом заңымен есепті шығару қиындықтар тудырады. Сол кезде біз жалпыланған заңдардың қажет екенін байқаймыз. Бұл заңдылықтар түріне зарядтың және энергияның сақталу заңының салдары ретінде неміс физигі Кирков ашқан заңдар мен ережелер жатады. Кирковтың бірінші ережесі түйіндерге қатысты, оған келетін және одан шығатын тоқтардың арасындағы байланысты қарастырады. Ал тармақталған тізбек деп аталатын тізбекте түйіндерден үштен кем емес өткізгіштер тоғысатын кез келген нүктені айтады. Тұрақты тоқты қарастырғанда түйінге қанша заряд ағып кірсе, сонша заряд ағып кетуі керек энергияны сақталу заңы бойынша. Ал түйінге кіретін тоқтарды оң, түйіннен шығатын тоқтардың таңбасын теріс деп алатын болсақ, онда Кирковтың бірінші ережесі бойынша түйінде тоғысатын тоқтардың алгебралық қосындысы 0-ге тең болады. Ал Кирковтың екінші ережесі кез келген тұйық контур үшін электр қозғаушы күштердің алгебралық қосындысы тоқ күшінің кедерге көбейтіндісінің алгебралық қосындысына тең болады. Яғни экранда бұл екі ереженің де формула түрінде көрсетілген. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: ортада электр тоғы өткенде қандай құбылыстар байқалады? Электр тоғының тығыздығы дегеніміз не? Қандай жағдайда тоқ көзінің қысқыштарындағы кернеу тоқ көзінің электр қозғаушы күшіне тең болады? Дифференциал түрдегі Джоулен заңын қорытып жазыңыз. Кирковтың бірінші ережесі қандай байланысты қарастырады? Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.